Президент Нұрсұлтан Назарбаев Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласын жария ету арқылы ғылыми айналымда жаңа түсінікті жаңғыртты. Ұлы дала ұғымын қолданысқа енгізді. Ұлы дала деген уақыт өлшемімен алғанда түркі дәуіріне барады, ал географиялық тұрғыдан Алтай мен Ақ теңізге дейінгі алып кеңістікті қамтиды. Осы уақытпен кеңістіктің көкжиегін тоғыстырғанда біздің жеріміз материалдық мәдениеттің көптеген дүниелері пайда болған бастау бұлақ екені байқалады. Яғни алғашқы техникалық революциялардың авторы біздің ата-бабаларымыз. Сол асыл мұраларды аманаттаған ата-бабалар тағы бір арманды табыстап кеткен еді. Ол тәуелсіз мемлекет орнату. Арман ақиқатқа айналды. Көк туы көгінде желбіреп, алтын самұрығы аспан тіреген еңселі ел қалыптасты. Ал осы ұлы көштің тұтқасын ұстаған тұлға әрине елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. 1 желтоқсанның тарихи күн боп таңбалануы әділетті баға. Мейрамның халықтық сипат алуы да осындай себептерге байланысты. Бүгінгі мерекелік көңіл күйді Ақбөпе Бәкір жеткізеді. Бүгін тұңғыш президент күні өңірлерде айтулы шаралар көп болды. Елорда жастары еріктілер сағатын ұйымдастырды. Еуразия ұлттық университетінің студенттері бас қосып, Ұлы даланың жеті қыры мақаласы жайлы пікірлерін айтып, тарихқа шолу жасады. Семей полигонының жанында жаңа ұлттық орталық құру. Оның ішінде келген туристерге, жастарға ұлттық ойындар ойнатылады. Сонымен қатар Қазақстанда өсірілетін алманың сорттары, бәйшешек, жауқазың гүлдері өсіріледі. Және Қазақстан бұл аттарды, жылқыларды тұңғыш рет үйреткен орын болғандықтан атшабар орналастыру жоспарымызда бар. Елдің байлығы халқы, болашағы балалар. Бүгін Елордада 30-ға жуық сәби дүние есігін ашыпты, жартысынан көбі қыз бала екен. Қала әкімі Бақыт Сұлтанов ата-аналарды құттықтап, тұңғыш президент күні арнайы сыйлықтар табыстады. Сондай-ақ нөмір 2 қалалық аурухана жұмысымен танысты. Осындай ерекше күнде баламызды өмірге әкелгеніме өте қуаныштымын. Және де осындай тосын сыйлықтарыңызға өте қуаныштымын. Біздің болашағымыз балалар. Солардың дендері сау, Қазақстанның болашағы болсын. Қазір туған елге қызмет етуді парыз санаған сарбаздар әскерге өз еріктерімен келеді. Олар білек күшін шыңдап, қарым қабілеттерін арттырады. Бүгін Ақмола гарнизонының десанттық шабуылдау әскері сарбаздармен толықты. Десанттық әскер құрамына өңірлерден келген 100 шақты өрен қабылданды. Осы бір ай ішінде көптеген нәрселерді бізге үйретті. Шагаттауды қалай ату керек екенін, қалай жүру керек екенін, стройда қалай тұру керек екенін бәрін үйретті. Осындай жауапкершілік сезінем, ата-аналарым, үйдегі туысқандарым маған үлкен сенім артып отыр. Қарағандыда 130 отбасы тұңғыш президент күні үйлі болды. Нұрлы жер бағдарламасымен салынған көп қабатты үйдің шаршы метрі 736 теңге. Пәтерлер жалдамалы тұрғын үй кезегінде тұрған көп балалы отбасы 1-2 топтағы мүгедектер, жетім балалар мен әлеуметтік аз қамтылғандарға берілді. Нұркетаевтар отбасы 92 шаршы метрлік 3 бөлмелі пәтер алды. Айына 60 мың теңге төлеп 20 жылда үй меншіктеріне өтеді. Жыл басынан облыста 3700 отбасы пәтер алған. Көптен күткен қуанышымыз. Арманымыз деп айтам, сол бүгін осы алда келе жатқан мерекелері қарсаңында осындай қуанышқа бөлене отырмыз. Екі балам бар, жолдасым бар, оға дейін біз жалдап жүргенбіз. Қыстың алғашқы күні Маңғыстау өңірінде де мерекелік көңіл күй. Маңғыстау 2 ауылында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған 140 орындық балабақша берілді. Мұнайлы ауданында тағы 7 балабақша ашылмақ. Бүгін аудан орталығында 168 отбасыға жаңа пәтер кілті табысталды. Баспана мұғалімдер, дәрігерлер, мемлекеттік қызметкерлер мен жас отбасыларға берілді. Үй нұрлы жер бағдарламасымен салынды. Аулада ойын алаңы мен автотұрақ бар. 1 топтағы мүгедек балама беріліп жатқан 2 бөлме Ақсарай құтты болсын. Неше жылдан армандап күттік, арманым орындалды. Енді мына не дейін, мына мереке күндері беріліп жатқан күн ғой. Әр қашанда үйіміз, төңіректеріміз мерекеге толсын, президентіміз аман болсын. Жамбыл облысында да бүгін 7 балабақша пайдалануға берілді. Бөбекжайлардың дені Қордай, Жуалы, Жамбыл, Тұрар Рысқұлов аудандарында бой көтерген. Енді аймақта кезекте тұрған 1800 бала бөбекжаймен қамтылды.
Егерден демографиялық өсімді облыста есептейтін болсақ, келесі жылы бізге 3000-дай балаға, 3000 орынға балабақша ашу керек болып отыр. Сонда біз 100% қамтимыз. Жыл соңында 98% болады қазір. Ал Талдықорғанда бүгін 300 орындық жаңа музыка мектебі ашылды. Былтыр 1 миллиард теңге бөлініп салынған заманауи ғимаратта оқу кабинеттері инновациялық технологиялармен, музыкалық аспаптармен жабдықталды. Концерт залы, оркестрге арналған бөлме, шеберхана, кітапхана мен буфет бар. Мектеп оқушылары шараға келген қонақтар алдында өнер көрсетті. Өнерге жақын, музыкамен айналысқан бала өте әдепті, өте сыпайы, және әдемілікті, сәнділікті жақсы көретін. Сезімтал бала тәрбиелене, сезімтал болып. Сондықтан да бұл музыканың школы, саз мектебі біздің қалаға өте керекті болды. Семейде тұңғыш президент күні Ұлы дала мұрагерлері атты домбырашылар флешмоб өтті. Оған шаһардағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 180 шәкірті қатысып өнер көрсетті. Олар 100 күй жобасы аясында Абай, Құрманғазы, Байжігіт күйлерін ойнады. Әр қазақ баласы домбыра құлағында ойнай біліп, сол ойналған күйді жүрегінен өткізіп, мағынасын ұғына білу керек. Біз жастар Қазақстанның болашақ мұрагерлеріміз. Қазақ елінің әдет-ғұрыптарын және мемлекетке тән қасиеттерін насихаттайтын біз. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Өткенге үмілсек, бойымызды мақтаныш сезімі кернейді. Дәл бүгін мемлекетіміз бен қоғамның дамуы үшін арғайсымыз нақты қандай үлес қостық деген сұраққа жауап беретін шақ. Себебі бізден кейінгі ұрпақта өткенге көз жүгірткенде ата-бабаларын мақтан тұтып әлемге жар салып айтып жүруі тиіс. Ақбөпе Бәкір аймақтағы тілшілердің көмегімен 7 күн.